жаздыға арналған көрпешені сәндеу әдісі. Күздік женіл пальто мен бас киім тігуді үйренеміз. Ерінің абыройын көтеру әйелдің қолында. Нәрестеңіздің тісі шыға бастаса. Ерінің абыройын арттырып, дәрежесін көтеру, балалары мен туыстарының алдында тұлға қылып қалыптастыру тікелей әйеліне де байланысты дейді үлкендер. Біздің ата-әжелеріміздің заманында ажырасу аз болған, шаңырақтың шайқалуын ұятқа балаған деген пікірлерді көп естейміз. Оның сыры қандай, себебі неде? Бұл туралы журналист Нұрлытай апамыз кеңінен әңгімелейді. 60-шы жылдары болатын, сол кезде 60-70-80-ге келген әжелеріміз үйде бір береке, бір рахат өмір орнатып қояды. Сонда қалай дейсіз ғой, өзі бүкіл тіршілікті басқарып отырады үйдегі. Күйеуі сыртта табыс табуға кетеді. Сонда жаңағы ол кезде бір 10-12 баладан ғой әр отбасында. Соншама баланы қалай басқарды дейсіз? Оларға айтады, сен егер мына тентектігіңді әкең білсе, онда сен аямайды дейді. Бітті. Анау кісі бір тұлға, биік, жаңғар тау. Одан бәрі қорқады жаңа сырттай. Именет, қаймығады, содан дереу тыйыла қалады. Ол заманда енді сөзің ашығын айту керек, Алла көріп тұр ғой, бұның не деп айта алмайтын кез ғой, енді ол Алланы ауызға алмайтын кез. Бірақ сол кезде бізді аталарымызды, әкелерімізді асқар таудай ғып, беделді ғып, өзі соның жәнде пәс көрсетіп өзін сүйтіп өсірді. Ал бұлай қарасаңыз, шынменде әкелеріміз, аталарымыз сыртта жұмыста жүрген кезде үйдегі бүкіл шаруаны өзінің даналығын басқарып отыратын сол әжелеріміз, апаларымыз болатын. Өзім кішкентай көзімде көрген әжелеріміз үйінде тек өзі ғана емес, келіндерін де, балаларын да, немерелерін де аталарының, әкелерінің жұмыстан келу кезіне психологиялық тұрғыда дайындап отыратын. Мысалы, ол қандай жағдайда келеді? Ол адам жалғыз өзі тірлік етпейді, ол жұмыста бірнеше адаммен қауымдасып жұмыс істейді ғой. Біреу жақсы айтады, біреу жаман айтады, біреу көмектеседі, біреу жолына кедергі болады деген сияқты. Сондай кезде бүйтіп қасқа бағына қарап тұратын. Мысалы, аттан қалай түсті, аяғын қалай басты, қабағы түйілі ме, жадыраңқы ма деген сияқты. Әрбір қылығын әбден жаттап алған, содан сыбырлап үлгереді, ал енді затыңдар бөлмелеріңе, әкең ашулы келатыр деп. Бәрі тамтарақай тығылып қалып, өзі жаңағы байқамағандай, түк болмағандай, я отағас қалайсыз, пәленше кесі деп қарсы алып, бірден жаңағы ашуын басатындай әлгі көңіл көтеретіндей жаңағы қымызын бере ме, сусынын бере ме, жақсы сөзін айтып, өте кәдімгі пәс көңілмен өзі де мұңайып сөйтіп қарсы алатын. Соны енді өсе келе кейін шариғатымыздан қарап отсақ, шында біздің асыл дініміз бойынша күйеу даладан ашуланып келсе, әйел жадырап қарсы алмау керек екен, мұңайып қарсы алу керек. Күйеу даладан қуанып келсе, үйде өзі шаршап отырса да, көңіл күйі пәс болса да, өз-өзін жеңіп, қуанып, күліп қарсы алу керек екен. Сонда ғана бұл мұндай отбасында бір-бірін түсінуі, мұндай отбасының әлгі ғұмырының рухани тіректерінің ұзақ болуы осындай дипломатиялық қадамдарға да байланысты екен. Мұндай әжелер естелік қылып айтатын ескінің көзі болып қана қалған жоқ. Қазір де әжелер тәрбиесін көріп, өмірін үлгі еткен аналарымыз баршылық. Ізгі аналардың ізбасары болуға біз де асығайық құрбым. Өткен бағдарламамызда жеңіл күздік пальто мен бас киім пішу әдісін көрсеткен едік. Ал бүгін оны тігу тәсілін үйренеміз. Ал енді тігіп бастаймыз. Ең бірінші береткамыздан бастайық, шапкамыздан. Басының көлемін алдық, соны бір-бірімен қосып тігеміз алдымен. Бұл бас киіміміз бар жоғы ұшақ тігістен тұрады. Бірінші осы, екінші сызығымызды беретканың бірінші кішкентай шеңберіне қосып тігіп аламыз. Қосып айландырып тігіп шығамыз. Мінекей. Міне, тақиямыздың астын қосып алдық шеңберге кішкентай. Басқа кетін жері
қосып алдық, мынандай болды. Енді бұл шеңберді үлкен кесілмеген, тесілмеген шеңберімізге қосамыз. Бұны да айландырып тіріп шығамыз. Енді біздің шеңберіміз қосылды. Осымен біздің бас киіміміз дайын болады. Өтіктеп, әрлеп, әдемілеп жасауға болады. Кей мына жерлеріне бантик тігуге болады, моншақ тігуге болады. Әркімнің өзінің ой қиялына. Мінекей, біздің бас киіміміз дайын. Енді пальтомыздың өзін тігеміз. Ақырындап жағасын дайындап аламыз алдымен. Жағасын екі деталін қосып, айландырып тігіп шығамыз. Жағамызды теріс айландырып, дайындап қоямыз. Бұны өтіктеп алуға болады. Міне біздің дайын күйіндегі жағамыз. Енді пальтомыздың артқы және алдыңғы бойын біріктіреміз. Алдымен алдындағы кромкасын кішкене қайтарып, 1 сантиметрге қайтарып тігіп аламыз арт жағына қарата. Бет жағымен. Кішкене әр беру үшін шашақтарын бетіне қарап тіктік. Бұл алдыңғы бойы алдына келіп түседі. Енді міне артқы бойымен және алдыңғы бойын иықтарын қосып аламыз. Пальтомыз үстіңгі бойы, артқы бойы және алдыңғы бойы уже дайын болды. Енді шет-шеттерін айландырып тігіп шығамыз. Шет-шеттерін айландырып тігеміз. 5 сантиметрлік тігіс алуға болады. Шеткі тігістерін тіктік. Енді жағасы ғана қалды. Жағасын тігіп алайық. Сонымен біздің пальтомыз дайын болады. Жағасын айландырып қосып шығамыз. Біздің пальтомыз дайын болды. Енді қызымызды шақырып өлшесек болады. Жалпы енді кішкене балалардың, жас нәрестелердің әрбір тісінің шығу уақыты бар негізінде. Сол уақытқа байланысты әрбір ата-ана оны мұқият жаңағыдай білгені дұрыс. Жалпы жаңа туылған нәрестелерде кішкентай балаларда 6 айдан бастап тістер шыға бастайды. Ал енді ол кездегі жаңағы балалардың мазасызданып, температурасы көтеріліп, қызуы көтеріліп, және іші өтіп жатады ғой кейде. Олар енді табиғи заңдылық нәрсе. Ол кезде енді жаңағы тісі қышыған кезде бірдеңені тістегісі келеді. Сол себептен кез келген нәрсені бере салмай, жаңағы арнайы таза жаңағы балаларға тістеуге арналған қышуды басатын жаңағыдай сондай заттарды алып берген жөн. Жалпы айтатын болсақ, кішкене балаларда профилактикасын ата-аналар өте мұқият қараған жөн. Ата-аналар мұқият бақылау керек. Өйткені көбінесе ата-аналар балалардың тісі ауырмаса болды, жаңа мазаламаса бұл деп жаңа жүре береді. Жоқ, олай емес. Стоматологтың ақыл кеңесіне жүгінген жөн ол кезде.
экологияға байланысты біздің ата-аналардың және бәріміздің қолданып жүрген тағамдарымыз, химикаттар, соларға байланысты тістердің кешеуілдетіп шығуы, тістердің және ауруға ұшырап, басқа да бір жаңағыдай тістің ауруларына ұшырап шығуы өте жиі кездесіп жатыр қазір. Сол себептен біздер балаларға тіс шыққаннан бастап өте мұқият болуымыз керек. Ал енді біздер көбінесе қазір балалардың тістері жалпы толық шыққаннан бастап жаңағыдай тіс щеткаларын ата-аналары мұқият бақылап жаңағыдай әперу керек. Тіс щеткасын таңдаған кезде тіс щеткасының жаңағыдай орташа қаттылықтағы щеткіні әперу керек. Жалпы енді біздің қазіргі жеп отқан тамағымыздың барлығы жаңағыдай 100%-дық табиғи өнім деп айта алмаймыз. Өйткені қуырылған тамақтар бар, газдалған сусындар, әртүрлі химикаттар қосылған тағамдар болғандықтан ол жаңа баланың өсуіне, тістің жаңағыдай жетілуіне әсер етпей қоймайды. Балалар жаңағыдай табиғи өнімдер, құрттар, айранды көп іше бермейді. Мысалға ет бар ғой кәдімгі. Сол етті жемейді мысалға. Сіңірлер бар. Сіңір. Жаңағыдай сүйектегі соларды өзі мүжіп, өзі етті өзі шайнап жеген дұрыс. Өйткені олардың құрамындағы әртүрлі пайдалы заттар жаңағыдай тістің эмаліне, кіреукесіне өте пайдалы заттарын береді. Қазақта бір жақсы мақал бар. Тіс шыққан балаға шайнап берген ас болмас дейді. Сол себептен тіс шыққан балаға тамақты өзі жеген дұрыс. Балаларға арналған көрпешенің сәнді әрі жұмсақ болғанын қалайсыз ба? Ендеше, біздің арнадан алыстамаңыз. Тоқма жіптердің көмегімен көз тартарлық әдемі әрі жұмсақ көрпеше түрін көрсетеміз. Бағдарламамыздың бүгінгі саны осымен тәмам. Сіздерге пайдалы болды деп сенеміз. Құрметті көрермен, бағдарлама барысында көрген киім немесе қолөнер бұйымын үй жағдайында жасап көрген болсаңыз, біздің мекенжайға суретін жолдаңыз.